Өз-өзіммен сөйлесемін кейде мен. Есіңді іздеп жүрем жейдеңнен. Суретіңе қарап көрем өзіңді. Сендей сұлу бірақ жаным көрмегем. Тыныштықты жоғалтқандай сезінем. Талай түнде сізді аңсап көзілем. Оянасап шалушы едім қоңырау, амалым жоқ. Дос боламын төзіммен. Жаным анам, сізге жақын болыппын. Енді қазір жалғыздықтан қорықтым. Алла берген перзенттерім болса да, өзіңізді сағынудан зорықтым. Қатты шаршап жүргендеймін, амал жоқ. Сіз екен ғой маған тұрған қамал боп. Тағдырымның дауылы көп жауратты. Баяғыдай жадырайтын жандар жоқ. Енді кімге айтамын деп сырымды? Ешкіммен де бөлісе алмай сырымды. Ішім жылап, бірақ сыртым күлсе де, кімге айтамын ішімдегі шынымды? Әр күн сайын таңда сұрап шайыңды. Тұрған кезде ойламаппын уайымды. Анам бар деп жүрген бақыт екен ғой, бақыт екен ішкен барып шайыңды. Жыласам да сен сүртіпсің жасымды. Ауырсам да уқалапсың басымды. Құшағыңның жылылығын сезінгем. Сағынамын арнап берген асыңды. Жаным анам, сенсіз ауа жетпейді. Сенсіз асым өңешімнен өтпейді. Суда батпай жатып қалам ауырып. Таңда шыққан күнде нұрын төкпейді. Біз деп өмір сүргеніңді білемін. Бізбен бірге соққан екен жүрегің. Өз көзіңмен көріп баққан перзенттер. Солар үшін өмірімді сүремін. Хатта жаздым, келіп оқып кетердей. Уақытта зулап, зырлап өтердей. Бірақ орның қаттан ашым білінген. Сағынышым осы хатпен жетердей. Я, сағынышым осы хатпен жетердей.